Көкшетауда тоғызқұмалақтан ерлер арасында командалық ел чемпионаты басталды. Жарысқа республиканың әр ғиырынан 17 құрама келген. Жарыс 7 күн бойы болады. Жүзден жүйрік атанғандар ұлттық құрама сапына қабылданады. Айта кетсек, елімізде спорттың осы түрімен 180 мыңға жуық адам айналысады. Жыл санап қатары көбейіп келеді дейді сала мамандары. Жалпы зияткерлік ойынға деген жастардың қызығушылығы өте зор. Жарысқа қатысушылар тоғызқұмалақ спорты адамның ой өрісін кеңейтуге ерекше ықпал етеді. Тоғызқұмалақ ойыны, байқасаңыз, бір ойын 3-4 сағатқа созылады. Және бұл біріншіден сабырлықты үйретеді, төзімділікті үйретеді, алдыға қарай ойлаулықты үйретеді. Жалпы адамның логикасын, математикасын, жалпы жақсы дамытатын ұлттық интеллектуалды ойындардың бірі. Тоғызқұмалақ зияткерлік спорт түрі, оны тек қана ойланып, оймен дамытатын спорт түрі болғандықтан көбісі оны танымай жатады, білмей жатады. Ал ойнап көргендер оны әрине қызығушылығы артып, өздерінің баласын үйретуге талпынады. Біз оны іштей барынша дамытып тырысып жатырмыз, бірақ бірден бір кілті деп айтсақ та болады, оны халықаралық арена арқылы елімізге дәріптеу. Сол бағытта жұмыс жасап жатырмыз.